Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Айман Асыл. Сурда аудармада Айгүл Станбекова. Алдымен аңдатпа. Былтыр Алматы облысында 960-тан аса жол көлік оқиғасы болды. Көлік қақтығысын болдырмау үшін не істеу керек? Аптабыстықта абай болыңыз. Қазгидромет мамандары ауа температурасының жоғарылайтынын ескертеді. Еңбек жолы. Облыста кәсіпорын жұмысшылары мен еңбек әулеттеріне арналған байқау жарияланды. Нұрлы жол бағдарламасы қатаң бақылауда болуы тиіс. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Жиында мемлекеттік жобаның жарты жылдық қорытындысы жасалып, алдағы жоспар белгіленді. Нұрлы жол бағдарламасы 2015 жылы басталған болатын. Соның арқасында бірқатар инфрақұрылымдық жобалар жүзеге асты. Экономиканың дамуына серпін берер жұмыстар атқарылды. Биыл нұрлы жолға 484 миллиард 2 миллион теңге бөлінген. Бүгінге дейін оның 126 миллиард 5 миллион теңгесі игерілді. Бірінші жартылықтың қорытындысы бойынша игеру көлемі 99.9%-ға өсіп отыр, бірақ жылдық көлемін есептеген кезде 33.4 негізгі шаралардың бәрі екінші жартылыққа жоспарланған. Сол себептен алда үлкен жұмыстар бізді күтіп отыр. Ұлттық экономика министрлігіне, қаржы министрлігіне, бюджеттік бағдарламаларының әкімшіліктерінің бәріне осы игеру жұмыстарын және де көрсетілген жобадағы объектілердің сандардың бәрін уақытында іске асыруға қатаң бақылау жасауды тапсырамын. Нұрлы жол бағдарламасы Алматы облысында сәтті жүзеге асып жатыр. Мың шақырымдай жол жөнделіп, бірқатар тұрғын үй халық игілігіне берілді. Бұдан бөлек биыл республикалық маңызы бар Талдықорған Өскемен тас жолының құрылысы басталмақ. Қазір бюджеттен қаражат қарастырылып жатыр. Сонымен қатар өңірде білім беру нысандары көбейіп келеді. Жыл соңына дейін 31 мектеп пайдалануға берілмек. Бұл жұмыстың барлығын облыс әкімі Амандық Баталов жауапты тұлғаларға жіті бақылауды тапсырды. Все, что надо, в школах было укомплектовано. Облыстағы биыл қолданысқа берілетін мектептердің құрылысын қарап шыңдар. Жас буынға толық жағдай жасалуы керек. Мемлекеттік стандартқа сай болуы тиіс. Ал ең бастысы қауіпсіздік. Сондықтан құрылыстың сапасына баса назар аударыңыздар. Сонымен қатар нысанды уақытында тапсыру маңызды. Облыста қайта өңдеумен айналысатын 425 зауыт жұмыс істейді. Қатарында сүт, ет және тас пен құмды өңдеп тауар өндіретін мекемелер бар. Амандық Баталов бұл кәсіпорындардың дені еліміздегі өнім өңдеу кәсіпорындарының нақты картасы аясында құрылғанын айтады. Яғни Көксу, Ақсу қант зауыттары жаңғыртылды. Енді алдағы уақытта Қапшағай қаласынан күніне 90 тонна кеспе шығаратын зауыт іске қосылмақ. Мы определили 9 приоритетных направлений. Біз 9 бағыт бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Оның ішінде ауыл шаруашылық кооперативін құру, аграрлық өнімді өңдеудегі жұмыстарға басымдылық берілген. Мәселен, Көксудағы қант зауыты, Жаркенттегі крахмал сірне зауыты және Текелдегі өнімді қайта өңдеу зауыттарының ісі ілгерілеп жатыр. Бұдан бөлек қазір біз шетелдік инвесторлармен етті өңдеу бойынша келіссөз жүргізіп жатырмыз. Жалпы нұрлы жол бағдарламасының аяқ алысы жаман емес. Жарты жылдық жұмысты үкімет басшысы жақсы деп бағалады. Алда әлі де кезегін күтіп тұрған жоспар жобалары көп. Соларды орындауға бір кісідей атсалысуға шақырды. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Өткен аптаның өзінде жол көлік оқиғасы салдарынан облыста 6 адам қайтыс болған екен. Мұндай келеңсіздіктің себебін анықтау әрі алдын алу мақсатында бүгін облыстық прокуратура өкілдерімен тәуелсіз сарапшылар бас қосты. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Ләззат Тұрлашев та қатысты. Алматы облысы орын алатын жол көлік оқиғасы бойынша алғашқы үштікте. Бұл көрсеткіш соңғы 5 жыл бойы өзгермей келеді. Өткен жылдың өзінде 960-тан аса көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 191 адам көз жұмған екен. Прокуратура өкілдерінің айтуынша, Алматы сияқты мегаполис пен оңтүстік Қазақстан секілді адам көп шоғырланған өңірдің өзінде мұндай адам шығыны жоқ. Если смотреть на цифры, это страшная вещь. Біз үшін ең бастысы адамдардың амандығы. Мұндай көрсеткіштер шыны керек көңілді еш көншітпейді. Жергілікті билік ретінде біз мұндай проблемаларды шешу үшін тиісті қаражат бөлуге әркез дайынбыз. Тек бізге тиімді әдіс ұсынып, келеңсіздіктерді шешудің нақты жобаларын ұсынсаңыздар деген өтініш бар. Жол көлігі оқиғасын болдырмауға арналған жобалардың бірін жобалау менеджерлігі кеңесінің президенті Алексей Цыховой таныстырды. Білікті маманның айтуынша, бақылаушы жүйенің күшін арттырып, жолдың сапасын жақсартқанмен көлік оқиғасынан құтылу мүмкін емес. Автордың жолдағы қауіпсіздік деп аталатын жобасы негізінен көлік жүргізушілер мен қоғамдық санаға бағытталады.
Әлем бойынша жолда жүру ережесі бірдей, бірақ тіркелетін көлік оқиғасы мен адам өлімі Қазақстанда көп. Бұл біздің көлік тізгіндейтіндердің мәдениеті төмен екенін көрсетеді. Көбісі тәртіп сақтағысы келмейді. Сондықтан бұл бағытты мен елбасы мақаласында айтылған сана жаңғыртуына қосқым келеді. Міндетті түрде көлік жүргізу мәдениетін жақсарту үшін жүргізушілердің санасынан бастап тұтастай қоғамның санасын өзгерту қажет. Облыс басшылығына сондай-ақ көлік оқиғасынан жылдам хабар беретін жаңа құрылғының жобасы таныстырылды. Төтенше жағдайларда таптырмас аппарат 2018 жылдан бастап елімізде қолданысқа енеді. Алғашқылардың бірі боп Алматы облысында қызығушылық танытып отыр. Адамдар көп жағдайда алған жарақатының ауырлығынан емес, алғашқы көмектің уақытылы көрсетілмеуі себепті көз жұмады. Біз ұсынып отырған аппарат көліктің ішіне сатып алған кезден орнатылады. Қақтығыс орын алған сәтте диспетчерлерге дабыл жетіп, олар GPS карта арқылы оқиға орнына жедел жәрдем жібереді. Алматы облысы аумағынан 200-ге жуық республикалық маңызы бар тас жол өтеді екен. Жол көлік оқиғаларының басым бөлігі осы жолдардың жөндеуден өтпеген жерлерінде тіркеледі. Сондықтан облыс басшылығы алдымен сол жолдарды тездетіп, жөндеуден өткізуді тиісті мекемелерге тапсырып отыр. Ербол Ілиясов, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Серпін әлеуметтік жобасы бойынша жоғарғы оқу орындарына құжат қабылдау науқаны басталды. Бұл жоба 2014 жылдан бері жүзеге асып келеді. Мақсаты оңтүстік өңірдегі жастардың батыс пен солтүстік Қазақстанда білім алуына жағдай жасау. Сол арқылы жас қыз-жігіттерді индустрияға тартып, еліміздің өзге өңірлерін өркендетуге жұмылдыру. Мемлекет аталған жобаны жүзеге асыру мақсатында ағымдағы жылы 3793 грант бөлді. Оның тең жартысы техникалық мамандықтарға бағытталса, қалғаны педагогика мен ауыл шаруашылығы саласына арналған. Құжаттар еліміздің батысы мен солтүстігінде және шығысында орналасқан 24 жоғарғы оқу орнында қабылданып жатыр. Өткен жылы аталған жоба бойынша Алматы облысынан 1000-нан астам құжат өткізіліп, үміткерлердің басым бөлігі оқуға түсті. Олар қазір еліміздің батысы мен солтүстігіндегі колледждер мен жоғарғы оқу орындарында білім алып жатыр. Әр облыстар өзінің штабтар құрылған, штаб бойынша, яғни штаб кесесі бойынша жұмыс істеп жатыр. Құжаттар қабылдау науқаны 23 шілденің 31 шілде аралығында құжат қабылдайды. Әрбір штабтың өзінің осы жылы 24 жоғары оқу орындары кіріп отыр. 24 жоғары оқу орының өкілдері әрбір штабтың ақпарат беріп отыр. Облыста еңбек жолы байқауы жарияланды. Шара еңбек күніне орай ұйымдастырылып отыр. Байқауға еңбек әулеттері мен кез келген кәсіпорын жұмыскерлері қатысады. Олар үздік еңбек әулеті, кәсіпорынның жас жұмыскері, жұмысшы жастардың үздік жетекшісі сынды үш аталым бойынша іріктеледі. Мұнда жас мамандарға қойылатын талап еңбек өтілі 5 жылдан кем болмауы қажет. Сонымен қатар үміткерлердің қызмет жолындағы марапаттары біліктілік деңгейі мен жетістіктері ескеріледі. Ол үшін үміткерлерге байқауға қатысу туралы өтініш, жеке куәлік, еңбек кітапшасы мен өзінің қызметі жайлы бейнеролик таныстырылымын дайындаса болғаны. Әр номинация бойынша арнайы комиссия құрылған. Қорытындысы күзде жарияланады. Олардан үздік деп танылған 3 жеңімпаз Астанада өтетін республикалық байқауға жолдама алады. Аталмыш сайыс облыс деңгейінде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Мақсаты еңбек адамы мәртебесін арттыру. Жастар арасында жұмысшы кәсібін кеңінен насихаттап, еңбек әулеттерінің жылдар бойғы дәстүрін нығайту дейді ұйымдастырушылар. Бұл байқау қазіргі уақытта аудандық қалалық деңгейлерде өткізіліп жатыр. Тамыз айында облыстық деңгейде байқаудың қорытындысы шығарылады. Және қыркүйек айында марапаттау жүргізіледі. Жастардың арасында еңбек рухын бағытында тәрбиелеу, жұмысшы мамандықтарды олардың жастардың арасында жалпы халық арасында насихаттау болып табылады. Египетте жоғалған қазақстандықтар туралы жаңа деректер пайда болды. Ал Қазақстан мен Грузия дипломатиялық қарым-қатынасына 25 жыл толды. Осы және өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада. Мысырда үсті-үссіз кеткен қазақстандық студенттер табылды. Оларды Каир қаласының құқық қорғаушылары қамауға алғаны белгілі болды. Бұл ақпаратты еліміздің сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Әнуар Жайнақ Фейсбуктегі парақшасында жариялады. Қазір отандасымыздың алтауы да Мысыр аумағында. Сенімді көздерден алынған ақпарат бойынша олардың өмірі мен денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ дейді Жайнақов. Әзірге қазақстандық студенттердің не үшін ұсталғаны белгісіз. Осыған байланысты Қазақстанның
Египеттегі елшілігі Мысыр тарапынан ресми жауап талап етті. Биыл Грузия мен Казахстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 25 жыл. Алдағы уақытта да қос мемлекет сауда-экономикалық мәдени байланысты арттыра бермек. Достығымызда нығая түсеттейді Грузияның Казахстандағы төтенше және өкілетті елшісі Зураб Абашидзе. Казахстанда өнім өңдеу кәсіпорындарын жетілдіруге 227 миллиард теңге бөлінеді. Бұл ақша агроөнеркәсіп саласына жұмсалмақ. Қомақты қаржыны коммерциялық банктер арқылы 2021 жылға дейін игеру жоспарланып отыр. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметтеріне сүйенсек, бүгінде елімізде 80-нен астам кәсіпорынның қондырғылары жаңартылуы керек. Бүгін үкімет отырысында аграрлық қайта өңдеу картасы таныстырылды. Оны жүзеге асыру үшін 112 миллиард теңге қажет. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елнас Қапарова, Айман Асыл, Жетісу телеарнасы. Шартараптан бірек ақпар, жаһан жаңалықтарына назар аударыңыздар. Жапония билігі Акита префектурасындағы 25 мың тұрғынды шұғыл көшіру керек деп шешті. Себебі өңірдің кейбір аудандарындағы жауын шашының мөлшері 350 миллиметрге жеткен. Осының салдарынан лай көшкіні жүреді деген қауіп бар. Қазірдің өзінде ауданның біраз бөлігін су басып, үйлер мен көшелер көлкіген су астында қалды. Айта кетейік, бұған дейін осы күншығыс елінің Кюсю аралында да толасы жаңбыр жауып, лай жүрген. Салдарынан 34 адам қаза тауып, тағы 10 адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Әл-Ақса мешітінің кіреберісіне орнатылған металл іздегіш құралдарды алып тастау жұмыстары басталды. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің жабық кездесуінен соң Николай Младенов мәлімдеді. Мешіт маңындағы металл іздегіш құралдардың орнына бейнебақылау камералары орнатылатын болды. Себебі Младеновтың айтуынша, бұл мәселеге бейжай қарамау керек. Бұл тек жергілікті елдің ғана емес, Израиль, Палестина, сонымен қатар таяу шығыс елдерінің ортақ мәселесі. Варшава алаңына жиналған жұрттың санында шек жоқ, бірақ олар наразылыққа емес, заң жобасына вето қойған президент сөзін қолдауға келді. Айта кетейік, Польша президенті елде жаппай қарсылыққа ұшыраған жоғарғы сот туралы заң жобасына вето қоятынын мәлімдеген еді. Президент алдына барған жоғары сот туралы заң жобасын кері қайтарған. Оппозиция жоғары сот әділет министрлігіне бағынсын деп отыр. Ал Польша премьер-министрі президентке қажетті реформаның жүзеге асуына кедергі болып, көше талаптарына құлақ түріп отыр деп айып тақты. Мексикадан 130 шақырым жерде тоқтатылған жүк көлігінің мәйіттерімен әлсіреген адамдар табылған болатын. Заңсыз мигранттарды тасымалдаған көлік иесіне қатысты сот отырысы болды. Полиция қызметкерлері 60 жастағы Джеймс Мейтюді бірнеше адамның өліміне кінәлі деп отыр. Сонымен қатар адам саудасына қатысы бар деп те айыптаған. Егер бұл болжамдар дәлелденсе, Джеймс өлім жазасына кесіледі. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Камшат Мұхамеджан, Мадина Сламбекова, Жетісу телеарнасы. Елімізде әйелдерге арналған 6 бірдей түзету мекемесі бар. Солардың бірі Іле ауданы Жауғашты кентінде орналасқан. Осыла 155-4 әйелдер колониясының ашылғанына биыл 80 жыл толды. Түрме 1937 жылы саяси баптармен сотталғандарды ұстау үшін салынған болатын. Репрессия жылдарында талай боздақтың көз жасымен қаны төгілген мекемеде қазір адам өлтірген, есірткі сатқан және алаяқтықпен айналысқан қыз-келіншектер қамауда отыр. Менің 80 жылдығына орай салтанатты кеш өтіп, еңбегі сіңген қызметкерлер марапатталды. Осы шараға куә болған біздің тілшілер абақтыдағы әйелдермен тілдесуге мүмкіндік алды. Жауғашты түрмесі 1937 жылы НКВД-ның бұйрығымен ерлермен әйелдерге арналған ауылшаруашылық еңбек колониясы ретінде салынған. 1949 жылға дейін осы бағытта жұмыс істеген. Содан бір жыл өткен соң орта және ауыр қылмыс жасап, алғаш сотталған әйелдерге арналған колония болып қайта құрылды. Сол кезеңдегі қиындықтар 80 жылдыққа арналған шарада кеңінен айтылды. Түрмеде ұзақ жыл еңбек еткен қызметкерлер естеліктермен бөлісті. Сала ардагерлерімен міндетін адал өтеп жүрген жас қызметкерлер марапатталды. Көпшілік үшін өнерпаздар ән салып би биледі. В свое время здесь работал начальником колонии. Мен еліміз тәуелсіздік алған алғашқы жылдары түрме бастығы болып қызмет атқардым. Ол кездегі қиындықтарды бәріңіз білесіздер. Ал бізге жүктелген міндет түзету мекемесінің шырқын бұзбай бір қалыпта ұстап тұру. Сол жылдары қызмет еткендер бұл міндеттің мүддесінен шыға білді. Қазір түзету мекемесінде қылмыскер деген ауыр сөзді арқалап жүрген 500-ге жуық қыз-келіншек бар. Олардың ең жасы 17-те болса, ең үлкені 70-тен асқан. Жазасын өтеушілердің басым бөлігі адамғанын мойына жүктегендермен есірткі саудасы және алаяқтықпен айналысқан. Ақмарал сол соңғысына қатысы бар болған үшін сотталған. Жұмыстан жаңағы қасымдағы адам мекемін, соғымын жоқ.
Сонмен ақша алған, соң қасында тұрған куәгер ретінде. Бір жыл. Ахмарал мұнда әлі 4 жыл 8 ай отырады. Түрмейде уақытты тез өткізу үшін ол жаңа мамандық меңгеріп алған. Қазір киім тігеді. Еткен еңбегіне қарай жалақы қалады. Жалпы колонияда жұмысқа 1 жылдан астам уақыт сыналған тәртібі жақсы жазасын өтеушілер ғана тартылады. Олар тігіншіліктен бөлек ет сүт өнімдерін дайындайды, нан пісіреді. Өнер барларға да жұмыс табылған. Колонияда бүкіл жаңағы ойындарға, жаңа спортивный мероприятия, жаңа музыкалық, бүкіл мероприятияға, жарыстарға мүшердегі сотталғандарды мен дайындаймын. Жақсы жағынан көзге көріну, мерзімінен бұрын бостандыққа шығу, жақындарымен қауышу. Темір тордың ішінде жүргендер осы үмітпен өмір сүреді. Олар бостандықтың қадірін білмегеніне өкінді. Осылай бір өкініш, бір арманмен жүрген жандар ауырып сырқап қалудан қатты алаңдайды. Себебі түрмеде ем-дом жүргізуде шешілмеген мәселе бар. Көп дәрігерлер бізде жоқ. Өткен дәрігерлер келмейді бұл жаққа. Қатты аурулары жаңағы асқынып бара жатса, біз Өтеген батыр кентіне апарып жатсамыз аудандық ауруханаға. Абақтыдағы әйелдер бос уақыттарында кітап оқиды, қолөнер бұйымдарын жасау үйрететін үйірмелерге қатысады. Түзету мекемесінде анда-санда ашық есік күндер өтіп, өнер жұлдыздары концерт қойып кетеді. Ондай кезде жазасын өтеп жатқандардың көңіл күйлері бір көтеріледі. Туған туысқандар іздеп келгенде де бір марқайып қалады. Мұхит Тоқтасын, Азат Тергеубаев, Жетісу, Іле ауданы. Талдықорған оқырмандар қаласына айналуы тиіс. Алдына осындай мақсат қойған облыстық тілдерді дамыту басқармасы буккроссинг жобасын бастаған болатын. Ол бойынша Талдықорғанның үш жеріне шағын кітап сөресі қойылды. Адам көп жүретін Арбатта, Қараталдың бойында жастар саябағындағы кітаптарды кімдер оқып жатыр? Қай жазушының туындылары сұранысқа ие? Қазірге дейін қанша адам кітап алмастырды? Әріптесім Аяулым Сансыбаева айтып берсін. Зейнеткер Мамырбек Барақбай буккроссинг жобасының белсенді оқырманы. Қала орталығында кітап сөресі ашылғалы екі рет кітап алмастырып үлгерген. Бір келгенде бірнеше еңбекті алып кетеді. Оқып болған соң қайта ауыстырады. Бұлда компьютер жоқ, не жоқ кезде біз кітап сіз өмір сұран алмайтынбыз. Ол кезде бірақ бала кезімізде біздің кітап аз болды, оқитын. Бірімізден біріміз сұрап ап, бүкіл ауылда бір кітап болса, соны сұрап ап, сөйтіп оқитынбыз. Ал қазір керісінше кітап көпті оқитын адамыз. Неге олай өзім білмеймін, кітапсіз мен жүре алмаймын айту, өзім жаназығым кітап. Буккроссинг жобасы шілде айының 10-ында басталған. Көшпелі кітапхана қорында 700-ден астам кітап бар. Шара басталғалы 45 тұрғын кітап алмастырған, ал 70-ке жуық азамат буккроссингтен алыстамай кітапты оқып, қайтарып берген. Сонымен қатар 15 күннің ішінде талдықорғандықтар 20 кітапты сыйға тартқан. Біз өзіміз Өскемен қаласынан осы Талдықорғанға қыдырып келіп едік. Содан осындай жаңағы қыдырып жүрген кезде осындай далада осындай кітаптармен алмасып, өте көптеген мағлұматтар бар екен. Ондай біздің Өскеменде де үлкен кітапхана бар, тек қана ол кітапханадан ғана аламыз біз. Үйтіп далада көрген жоқпыз. Содан осы Талдықорғаннан көріп, қызығушылығымыз танытып, осы жерге кеп танысып біліп жатырмыз. Сұрау бойынша Мұхтар Мағауиннің Абай шығармаларын және Мұхтар Әуезовтің Мұқағали Мақатаевтың шығармаларына сұраныстар туындап отыр. Алдағы уақытта осы кітаптармен толықтыру жоспарланып отыр. Мамандар буккроссинг жобасының әрбір сәтін мониторинг жасап қадағалап отырады. Әрбір оқырман тізімге алынады. Белсенділік танытқан азаматтарға арнайы сыйлықтар бар. 22-ші қыркүйек тілдер мерекесі қарсаңында үздік оқырмандар марапатталатын болады. Буккроссинг сөрелерінде әдеби оқулықты алу үшін қолыңызда ауыстырғыңыз келетін классикалық жазушылардың кітабы және төлқұжатыңыз керек. Өткізетін туындыңыздың беттері түгел оқуға жарамды болуы шарт. Жаз бен күзде далада тұратын бұл қондырғы қыс мезгілінде жастарға қызмет көрсету орталығы мен тіл сарайы ғимаратының ішінде орналастыру жоспарда бар. Аяулым Сансызбаева, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысында шілде айының 26-сынан 30-сына дейін аптап ыстық болады. Қазгидромет мамандарының мәліметінше ауа температурасы 43 градусқа дейін баруы мүмкін. Осы кезде күн сәулесінен қалай қорғануға болады? Дәрігерлер қандай кеңес береді? Тілшімізді тыңдаңыз.
Бұл қалалық жедел жәрдем бөлімі қызметкерлерінің әдеттегі жұмысы. Күн сайын орталыққа 350-ге жуық қоңырау түсет. Оның тең жартысы ыстық күннен денсаулығы нашарлаған тұрғындар. Талдықорғандағы 16 бригада тәулік бойы шаһар халқына алғашқы көмек көрсетеді. Ол үшін барлық жағдай жасалған. Науқасқа лезде жету үшін қала бойынша 3 орталық жұмыс істеп тұр. Маусым айынан бастап қоңыраулар жиілете бастады. Кені сілер жаңағы жазғы демалысқа барады, суға түседі, суған күндіз бойы жаңағы күннің астына жүргеннен кейін, күйгеннен кейін, кешкісін үйлеріне қайтып келгеннен кейін шақырулар көп болады. Қан қысымдар көтеріледі, жаңағы күн сәулесіне күйіп қалады, бастары ауырады, жаңағы солмен шақыртулар көп болады. Синоптиктердің хабарлауынша Қазақстанның көптеген аймақтарында сонымен қатар облысымызда шілденің соңына дейін аптап ыстық болады. Сынап бағанасы 43 градусқа дейін көтеріледі. Мамандар тұрғындардың тікелей күн сәулесінен қорғану үшін ыстық күнде ағзаға физикалық салмақ салмай, адам толы көлікті жүрмеуге, қан қысымын тұрақты түрде бақылауға кеңес береді. Бас айналады, қысқысы келеді, жүрегі жаңағы омырчыны состояние болу мүмкін, талады, талып қалу мүмкін. Сондықтан ондай болмасын жаңағы күнделікті обязательно бастарыңызға жаңағы шляпалар кию керек. Соны сіз ашетіне жаңағы көздің айнектер кию керек. Сонымен бірге жаңағы суды дер кезінде 2 литрдан кем су ішу керек. Сонымен бірге жаңағы ыстық жерлерде аз болуға тырысу керек. Күн райының ерекше ысуы қан қысымы жоғары, инфаркт, инсульт алған адамдар мен балалар үшін аса қауіпті. Сондықтан аптап ыстықта күндізгі 11-ден кешкі сағат 5-ке дейін далаға шықпаған абзал. Сонымен қатар дәрігерлер кеңесіне құлақ түрген жөн. Айман Асыл, Ершан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Чемпиондарға құрмет. Талдықорған әкімі Бағдат Қарасаев байрақты бәсекелерде ел намысын қорғап жүлделі орыннан көрінген талдықорғандық спортшыларды қабылдады. Олардың қатарында садақ атудан 2017 жылғы әлем чемпионы Санжар Мұсаев пен Шинкё Кушинкай каратэден әлем біріншілігінің қола жүлдегері Еркебұлан Бесенбаев бар. Қала басшысы үлкен спорттың додада биіктен көріне білген талдықорғандықтарға алғысын жеткізді. Сонымен қатар спортшылардың айтулы жетістігіне арқау болған жеке бапкерлеріне де құрмет көрсетілді. Бағдат Қарасаев өз сөзінде спорттың үлкен жанашыры екенін айтып, төрткүл дүние көз тіккен негізгі бәсекелерде өнер көрсететін талдықорғандық кәсіби спортшыларға жан-жақты көмек көрсетілетінін жеткізді. Жиын соңында қала әкімі спортшылар мен олардың бапкерлеріне бағалы сыйлықтар табыстады. Бүгін бізді өзіне қала әкімі шақырып, қолдап шақырды. Сол кісіге көп-көп рахметімізді айтамыз. Осылай шақырып атқаны бізді спортсмендерді өте қанаттандырады. Арғарай спортпен қолап, арғарай биік жетістіктерге жеткіземіз деп ойлаймын өзім осындай қолдаудан кейін. Соған көп-көп рахметімді айтқым келеді өзімнен, өз атымнан. Футболдан алматылық қайрат командасы жаңа бапкер іздестіруде. Ережесіз жекпе-жектен Арман Әшімов көршілес елден жеңіспен оралды. Тамыз айының 26-сы Америка құрама штаттарында нектілуде. Келесі топтамада. Алматылық қайрат футбол командасының басшылығы жаңа бапкер іздестіріп жатыр. Себебі Европа лигасының екінші турында алматылық команда жеңіліс тауып, турнирден шығып қалған болатын. Бұл бірінші рет емес. Былтырда дәл осындай жағдай болған. Сол кезде бапкерге ескерту жасалған еді. Соған сәйкес клуб басшысы жаттықтырушы Кахабер Цехадзадені орнынан босатпақ. Қайрат ойыншылары испаниялық бапкер Карлос Альспен жұмыс істеуі мүмкін. Тамыздың 26-сы UFC чемпионы Конор Макгрегор және кәсіпқой бокстан әлем чемпионы Флойд Майвезер арасында жекпе-жек өтеді. Спорт сүйер қауым асыға күтіп жүрген кездесу бокс ережесі бойынша ұйымдастырылады. Ерекше сайыс туралы әлем чемпионы Майк Тайсонда өз пікірін білдірді. Конор Макгрегордың Майвезерді жеңуі қиынға соғатыны анық, себебі бала кезінен бокспен айналысып келеді деген. Ресейдің Таргим қаласында М1-нен аралас жекпе-жек сайысы өтті. Бұл сында ел намысын Арман Әшімов қорғаған болатын. Алаш Прайд додасының жеңімпазы ережесіз жекпе-жектен Қазақстан кубогының иегері шет елден абыроймен қайтты. Орта келі салмақта өнер көрсеткен спортшымыз жарыстың екінші кезеңінде ресейлік Гаджимурат Алиевті нокаутпен ұтты. Жарқын Шынтаев, Марлен Неспергенов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге осы, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.